Шымкентте өткен жылы ұялы байланыс операторларына қызмет сапасы нашар болған үшін 137 миллион 600 мың 400 теңге айыппұл салған. Мамандардың сөзінше, бұған бірнеше себеп бар. Ал байланыс операторларына қанша айыппұл салса да, қызмет сапасында өзгеріс жоқ. Қала тұрғындарының пікірі де соған саяды. Кейде бірақ білмеймін, өзінен өзі қатып қалатын болады. Жақсы ұстамай қалады, кейде ашып ұстап қалады. Интернет қатады. Сол обычный инстаграмның өзін ашатқан жоқ, соңғы время қатып. Осы бір апта болды. Вообще сет ұстамайды интернет. А байланыс нормал жақсы істейді. Кегізде ұстамай қалады, қаланың ішінде ұстайды. Өткен жылы жүргізілген тексеріс нәтижесінде қалада байланыс сапасы төмен 50-ге жуық нүкте анықталған. Сол себепті 3G форматындағы 64 базалық станция 4G-ге ауыстырылды. Ал қуаттылықтар тұру үшін 133 5G станциясы орнатылған. Мобильді байланыс, мобильді интернет саласы бойынша өте шағымдар көп, сапасы жағынан оның істеу жылдамдығы, интернеттің жылдамдығы бойынша, ол бойынша қазір бізде осы өткен жылдың ортасынан бастап жыл соңына дейін де бірқатар жұмыстар атқарылды. МТС бойынша бізде өте қиын жағдай. МТС-те бізде қазір базовый станциялар өте аз. Одан бөлек олар дислокация жасап отыр Шымкенттен басқа региондарға. Олар біздің Шымкентте шеринг әдісімен тек қана жұмыс жасайтын болады. Көп базалық станциялар төменге түсіп қалғанда жоғары қарай сигнал бере алмай қалған. Ол бар, ол бойынша да қазір жұмыс жасайды. Одан кейін мощность базалық станция. То есть бізде көп базалық станциялар 3G форматында тұрған базалық станциялар да бар. Сейчас ол бойынша да қолға алынған. Былтыр мысалы 64-тей базалық станцияға, сол 3G форматындағы базалық станцияға модернизация жүргізіліп 4G-ға ауыстырылған. 2022 жылы Қазақстанның цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібінің мәліметінше ұялы байланыс операторларына сапасыз қызмет көрсеткен үшін 1,6 миллиард теңге көлемінде айыппұл салған. Ал 2023 жылы 782 тексеру жүргізіліп, 3 миллиард 288 миллион теңге айыппұл салыныпты. Заңнамада көрсетілген жеңілдікті ескере отырып, бюджетке 1 миллиард 644 миллион теңге төленген. Оның ішінде Теле2 751-де 4 миллион теңге төлесе, Кесел 563-те 2 миллион. Ал Билайн операторы 329-да 4 миллион теңге төледі. Бұл жұмыс операторлардың жауапкершілігін арттыруға ықпал етеді, дейді ведомство өкілдері. Гүлдана Сидрасұлы, Мирас Ашшенов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.